Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің экономика министрлері бүгін Астанада бас қосты. Жиында сала басшылары сыртқы экономика және сыртқы сауда қызметін дамытудың мүмкіндіктерін талқылады. Мұнда көтерілген өзекті мәселелер үкімет басшыларының қарауына ұсынылады. Бұл туралы еліміздің ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев мәлімдеді. Оның айтуынша, ұйым аясындағы ынтымақтастықтың экономикалық векторы бүгінде белсенді дамып келеді. Айта кетейік, бұл кездесу Астанада 14-15 желтоқсанға жоспарланған ұйымға мүше мемлекет тердің үкімет басшылары кеңесінің отырысы қарсаңда өтіп жатыр. 12 жыл ішінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы ықпалды халықаралық институт қайналды. Осы күні ұйым өңірде тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ететін, жалпы қатерлерге іс-қимыл жасайтын, сондай-ақ әлемге және аймақ қауіпсіздігіне қатер төндіретін ахуалдарды реттейтін пәрменді тетік болып отыр.